Облыс аумағында өткен аптада әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасы 0,2%-ке өсті. Ал жылдық көрсеткішті есептесек, 23,9%-ке қымбаттаған. Азық-түлік бағасының көтерілмеуіне жол бермеу мақсатында ұдайы мониторинг жүргізіліп отырады. Мониторингтің топтық құрамына Аманат партиясы облыстық филиалының өкілдері енген. Олар облыс орталығындағы базарларды аралап, жалпы жағдайды бақылап қайтты. Әлеметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының тізіміне 19 өнім кіреді. Еліміз бойынша олардың бағасы жылына 23,4%, ал Ақмола өңірінде 23,9%-ке қымбаттады. Бағаның өсіп кеткеніне тұрғындар алаңдаулы. Ну, конечно, ощущается. Молочные продукты. Даже хлеб. Мы в основном сюда приезжаем, мы с села. Здесь тут берем, да. Здесь дешевле, да? Да. Ну, дешевле я не знаю, но... Все время мы уже привыкли тут. На молоко? Молоко вообще ужасно. И хлеб тоже дорогой, что говорить. Если дома семья большая, вообще я не знаю, вот шестеро детей, тогда день 3-4 булки хлеба надо, 1000 тенге, а молоко? Вообще так все много уходит. Сарапшылар әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының баға индексін нақтылады. Осылайша бір жыл ішінде ең жоғарғы өсім тауар бағасы тіркелді. Пияз 69,3%, қант 55,5%-ке қымбаттаған. Сондай-ақ жұмыртқа 49,3%, күріш 44,7%-ке және нанның бағасы 26,4%-ке көтерілген. Облыс орталығында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасының өзгеруі туралы ақпарат партиялық бақылау комиссиясының отырысында қаралады. После заслушивания выносили и эскалировали. Тыңдаудан кейін біз мәселені талқыға салдық. Өйткені көптеген басқармалар нарықтық экономика аясында бағаны қатаң реттеу және бекіту мүмкін емес екенін айтады. Оған бір қатар фактор әсер етеді. Оның ішінде логистика және қысқа уақытта жанар-жағармай құнын өсуі. Мәселені Астана тіпті республика деңгейінде қарастырып жатырмыз. Бұл өте маңызды. Сол тұста халықтың осал топтарына атаулы әлеуметтік көмек көрсетілді. Айта кетейік, елімізде отандық өнімдерге, сырттан әкелінетін тауарға және сатуға шығарылатын әлеуметтік маңыз бар азық-түлік тауарларына ең төменгі көтерме баға енгізіледі. Тиісті ережені Сауда және интеграция министрлігі әзірлеген. Аида Хамитова, Зарина Беккалиева, Алишер Жакубаев, Көкше ақпарат.